Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күнін айшықты оқияларына көз жүгіртсек. Қарағанды облысының алты ауданында бруцеллез ауруына қарсы испаниялық вакцина салынды. Ветеринария басқармасының басшысы аймақтағы эпизодтық жағдаймен мәселелер туралы аппарат кеңесінде баяндап берді. Аймағымызда бір тәуліктің ішінде ғана 5 адам жолда қалып қойған. Үскірік аязда көліктері сынып, қар құрсауында қалғандарды төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері құтқарып үлгерді. Шаһарымыздың 85 жылдығына орай гидропоника бойынша 4 шағын зертхана ашылды. Соның бірі жас натуралистер станциясында орналасқан. Қарағанды облысының алты ауданында бруцеллез дертіне қарсы испаниялық вакцинасын алды. Ветеринария басқармасының басшысы аймақтағы эпизодтық жағдай мен мәселелер туралы аппарат кеңесінде баяндап берді. Қарағанды облысындағы эпизодтық жағдай тұрақты өткен жылмен салыстырғанда аймақта малдардың инфекциялық аурулары тіркелмеген. Десе де Абай, Бұқар, Жырау, Жанарқа, Қарқаралы, Асакаровка және Шет аудандарында созылмалы бруцеллез байқалады. Ветеринария басқармасының басшысы Қайырбек Тұрсынбековтің айтуынша, тиісті шаралар қабылданған. Аталған мәселеге байланысты пилоттық режимде ауыл шаруашылық жануарларына иммунизация жүргізу ұйымдастырылды. Бұл Абай ауданының Есенгелді Самарқа ауылдық округтерінде жеке шаруашылықтар да 1,5 мың бас ірі қара мал егіліп, яғни испаниялық РБ-51 вакцинасы қолданылды. Вакцинаның тиімділігі осы жылдың үстіміздегі жылды тапсырылған қан сынамаларының қорытындысымен талданатын болады. Сондай Қайырбек Тұрсынбеков мамандарын жетіспеушілігі туралы айтты. Облыс әкімі кадрмен қамтамасыз ету мәселесіне назар аударуды тапсырды. Ерлан Қошанов жас мамандарды аудандарға тарту үшін тұрғын үй мәселесін шешу керектігін жеткізді. Кадр мәселесі, мамандар мәселесі бұл туындап отыр. Ол мәселені шешу керек. Жаңа Шәкәрім университеті де басқа да сол жерлерде түлектермен жұмыс жасау керек. Әсіресе аудан әкімдері мамандарға не керек, ол біріншіден баспана керек. Сонда жағдай жасап, мамандарды тарту керек. Қазір ветеринарлар республика бойынша бізде өте мұқтажда, қажеттілік туындап отыр осы мәселе бойынша. Сондықтан оларды тарту керек. Бұдан бөлек облыс әкімі эпидемия мен эпизодия қаупын алдын алу үшін мал қорымдарын анықтауды тапсырды. Жиналыс барысында су тасқынан өтуге дайындық мәселесі де назардан тыс қалмады. Өңірлерді қарап шығу кестесі мен шара жоспарлары жасалды. 10 ақпанға дейін ауа температурасы -42 градусқа дейін төмендегендіктен аудан мен қалалардың әкімдері тіршілікті қамтамасыз ету нысандарындағы жұмыс тәртібін күшейткен. Айжырқын Сисен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Астанада болған қайғылы оқиғадан кейін үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаев еліміздің барлық өңірлерінде рейд жүргізуді тапсырды. Тексеріс барысында жылу жүйесін және жеке үйлер мен қазандықтарды мұқият қарауды, тұрғындарға қатаң талап қоюды жүктеді. Мұндай жұмыстарды жүргізу арқылы оқыс жағдайлардан болатын ауыр салдардың алдын ала аламыз, деді премьер-министр. Мына әлеуметтік жерлерде айтылып жатыр, құрметті әкімдер, Қалмұханбет Нұрмұхамбетұлы, тексерушілер жеке үйлерге келген кезде, жаңа өрт қауіпсіздігіне қаншалықты дайындығын, үйіне келеді екенде, бірінші сұрағы, ешқандай нәрсені тексермей қояйын, ақша берсеңіз кете береміз деп. Мәселенің бәрі содан басталып отыр. Осыған баса көңіл аударыңыздар. Қатаң талап болу керек. Сонда ғана кешегідей болған қайғылы жағдайға біз жол бермейміз. Ал Қарағандыда бір тәуліктің ішінде ғана 5 адам жолда қалып қойған. Үскірік аязда көліктері сынып, қар құрсауында қалғандарды төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері құтқарып үлгерді. Мамандар алдағы күндері әсіресе дизельді отынмен жүретін көліктерге алыс жолдарға шықпауды ескертеді. Нұрлы жол пойызының 270-ке жуық жолаушысы өткен түнді темір жол бекеттерінде өткізді. Үйткен Астанадан Қызылордаға бет алған пойыз орта жолда сынып Қарағандыға қайтқан. Түнгі сағат 4-тер шамасында Қарағандының темір жол вокзалына жеткізілген жолаушылар жолда 3 сағат бойы жаурап тұрғандарын айтады. Біз кеше сағат 7:30-да Астана Қызылорда бағытында Тальго пойызына билет алған болатынбыз. Және сол күнгі тарифпен билет алдық, және түнде біз Ағадырда 4 сағат тұрдық, бізге ешкім еш нәрсе айтпады.
Ауа температурасының күрт төмендеуінен істен шыққан поезды қазір мамандар тексеріп жатыр. Ал діттеген жеріне жеталмаған адамдарға жолаушыларды тасымалдау акционерлік қоғамының өкілдері билеттің құны толықтай қайтарылатынын айтады. Билеттің құны 100% қайтарылады. Жолаушылар белгіленген жерге жету үшін 6 вагон бөлінді. Олар 1 сағаттың ішінде Қарағандыдан шығатын болады. Бұдан өзге Саршынақ аяздан көліктері сынып жолда қалып қойған 5 адам құтқарылыпты. Абырой болғанда барлығы дін аман. Жолда 2 оқиға болды, орын алды. Ол Ақтау, Теміртау қаласының қасындағы Ақтау елді мекенінен 7-8 километр жерде бір көліктен жаңағы көліктің сынуына байланысты бір адамды эвакуациялаған болатынбыз. Ал қатты аяздың ығына мектептерде жығылуға мәжбүр. Өңірдегі бірден бастап 4-ші сыныпқа дейінгі оқушыларға сабақ тоқтап тұр. Ал ауа райын болжаушылар күннің жақын арада жылымайтынын айтады. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Көптеген мемлекеттік мекемелердің кеңселері талапқа сай емес. Облыста мұндай ғимараттарда 21 мыңнан астам шаршы метрдің артық екені анықталған. Оның ішінде 7 мыңнан астамына қайта жөндеу жұмыстары жүргізілмек. Бүгінде Саран, Теміртау қалаларының әкімдері тиісті шараларға атсалысуда. Мемлекеттік қызмет істері және сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбай Қарағандыға келген сапарында мемлекеттік мекемелердің кеңселері тым үлкен екендігін ескерткен. Ал талапқа сай емес мекемелердің кеңсесін қайта ретке келтіруге бюджеттен қаржы бөлінбейді. Құрылыс жұмыстарын сол мекеме өздері жүргізеді. Қаржыны қазір мемлекеттік органдар өздерінің іштерінен қарастырылуда. Өйткені жеке оған ақша бөлінген жоқ. Бірақ өзінің экономиясы мен жаңағы конструкцияларды әсер еткіздірмей осының бәрін қарастырдық, өйткені көп ғимараттар совет уақытысы кезінде салынғандыр. Алик Шпекбаевтың бұл сапарынан кейін агенттік пен қаржы министрлігі бірлесіп барлық мемлекеттік мекемелерге тексеру жұмыстарын жүргізуге жарлыққа қол қойған. Бұл шешімнен кейін Теміртаулық мемлекеттік кірістер басқармасы өз кеңсесінің алаңын қысқартты. Енді бір кеңседе 5 мемлекеттік мекеме қатар жұмыс істейді. Департамент басшылары бұл әдіс қаншама миллиондарды үнемдеуге ықпал жасайды деп отыр. Міне осы оптимизация салдарынан мысалы біз қандай эффект тосып отырмыз. Ақшалай келгенде 29 миллион ақшаны үнемдейміз бе деп отырмыз. Шара аясында жалпы 609 мемлекеттік мекеменің кеңсесі талапқа сай емес. Осына мекемелердегі 21 мың шаршы метрден астам алаң анықталды, ал 7 мыңнан астамы қайта жөндеуден өткізілмек. Бүгінде мемлекеттік мекемелердегі ғимараттардың артық алаңына өзге мемлекеттік мекемелер орналасады, немесе кәсіпкерлерге жалдауға беріледі. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Нөмірі 93-ші мектеп гимназиясында Алғырлар 2019 үздік жас зерттеушілер фестивалі өтті. Биылғы шара қаламыздың 85 жылдығына орай ұйымдастырылып отыр. Байқауға облыс орталығындағы барлық мектептерден оқушылар қатысты. Бәсекеде үміткерлер ең үздік идеялар, ең үздік қалада тақырыбында ғылыми жобаларын ұсынды. Эльнура Аланова нөмірі 25-ші мектептің 9-ші сынып оқушысы. Ол фестивальға қоқыс ғасыр мәселесі атты жобасын ұсынып отыр. Әр қоқысты тастайтын бөлек жәшіктерді өз мектептерінен бастаған талапкердің ендігі мақсаты осы тәжірибені облыс көлемінде жүзеге асыру. Яғни шыны, пластик, қағаз, азық-түлік өнімдерінің қалдықтарын әр қайсын бөлек контейнерлерге салу. Адамдар тәртіпті орындамаған кезде айыппұл тағайындауды да қолға алса екен дейді жас зерттеуші. Өз еркімен салу үшін онда тағы да салыстырмалы айтып кеткенде Жапония елінде ол айыппұл төленеді екен. Сол секілді бізге де бір іс-шара қолдануымыз керек деп ойлаймын. Сонда әр адам өзінің қажетімен соны салу керек. Дәстүрлі түрде жыл сайын өткізілетін фестиваль биыл 9-ші мәрте ұйымдастырылуда. Биыл 69 мектептен 54 жоба іріктелініп, өзара бақтарын сынады. Жас талаптарға экология, ғылым мен техника салалар тақырыбын қамтуға мүмкіндік берілді. Ұйымдастырушылар байқауға бақ сынаймын дейтін үміткерлер саны да жыл санап артуда екенін айтады. Фестивальдің негізгі мақсаты оқушылардың шығармашылық әлеуетін дамыту, яғни сонымен қатар
оқушыларды жоба жұмысына, зерттеушілік жұмысқа баулу мақсатында өткізіліп отыр. Биылғы ерекшелік деп отырғанымыз осы жаңа атап өткендей қаланың көркеюіне, қаланың тазалығына көп жоба жұмыстары берілген, соны көркейтуге атсалысатындай жоба жұмыстары. Аталмыш фестивальді қалалық білім бөлімі ұйымдастырып отыр. Шарайысына қатысушылар 6 секциялық жұмысқа бөлініп, жобаларын қорғады. Ең үздік дегендер арнайы дипломдармен марапатталды. Жоба жетекшілеріне сертификаттар табыс етілді. Айжарқын Сисен, Жаслам Ақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Сондай Қарағандың 85 жылдығына орай қаламызда гидропоника бойынша 4 шағын зертхана ашылды. Соның бірі жас натуралистер станциясында орналасқан. Мұнда мектеп оқушылары өсімдіктерді күн сәулесі жоқ жерде сусыз тіпті топырақсыз өсіруді үйренеді. Сергей Бякин, номер 48-ші мектептің 10-ші сынып оқушысы. Аталмыш жобаға қатысушылардың бірі. Гидропоника қызығушылығы оянғанына 2 ай уақыт болыпты. Әзірге тек бөлме өсімдіктерін өсірумен айналысады. Алайда көкөністерді де осы тәсіл бойынша өсіріп үйрену жоспарында бар. Он более эффективнее. Гидропоника тиімдірек, өйткен өсімдіктер топырақсыз жасанды ортада қоректік заттардың судағы ерітінісін дөсет. Оның ішінде ауаны басқаратын компрессор мен сорғылар бар. Өсімдік тамыры ерітінеде ауытқымай тұру үшін әртүрлі тас құм қолданылады. Қажетті ауа желдеткіші арқылы беріліп тұрады. Бұл өсімдіктер қоршаған ортаға пайдалы. Гидропоника әдісі бойынша суды едәуір үнемдеуге мүмкіндік бар. Топырақ болмағандықтан әртүрлі зиянкестердің тіршілігіне де қолайлы жағдай болмайды. Зертханалардың бірі жас натуралистер станциясында орналасқан да заңдылық. Қосымша білім беру мекемесі биыл өзінің 65 жылдық мерейтойын атап өтуде. Жас натуралистер станциясы бұл оқушыларға экологиялық, биологиялық бағытта білім беретін қосымша білім беру мекемесі болып табылады. Бұл мекемеде бүгінгі таңда қаламыздың мектептерінің 15 мектебінің 700-ге тарта оқушылары татылған. Сонымен қазір біз осы 2-ші оқу жылы болды. Бұл экологиялық, биологиялық бағыттағы жүргізілетін үйірмелерге мектепке дейінгі білім беру мекемесінің тәрбиеленушілерінде осы үйірме жұмыстарына тартып беріп жатырмыз. Бүгінгі таңда гидропоника зертханалары еліміздегі білім беру ұйымдарында көптеп кездеседі. Мектеп оқушылары жасыл технологияларды еркін меңгереді. Сондай-ақ, жаратылыстану бағытындағы пәндер бойынша ғылыми зерттеу жұмыстарына қатысуға және қосымша кәсіптік бағдар алуға да мүмкіндік береді. Мектептерде балалар жинаймыз да, өзіміз жылда сентябрь, қыркүйек айынан бастап өзімізге группалар, топтар жинап, осы мектепте жұмыс жасаймыз балалармен. Осы теплицаға алып келеміз экскурсияларға. Балалар өздері ұнаған жұмыстарымен жұмыс жасайды. Проекттар, зерттеу жұмыстарын жасайды. Дәл осындай зертханалар шаһарымыздың 23-ші, 27-ші және 101-ші мектептерінде өз жұмыстарын бастады. Айта кету керек, жыл соңына дейін тағы 7 білім беру мекемесіне гидропоника шкафтарын сатып алу жоспарлануда. Гүлназ Амангелдіқызы, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал облыстық тарихи-өлкетану музейінде Әбділда Тәжібаевтың 110 жылдығына орай ақын әрі драматургтың шығармашылығына арналған онлайн конференция өтті. Қоғам қайраткерінің сонда қалған мұрасын жаңғыртуды мақсат қылған жиынға Қызылорда қаласындағы Тәжібаев атындағы ғылыми кітапхана қызметкерлері де қатысты. Аймағымызға танымал театр актері әрі драматург Кенеш Шымабеков Әбділда Тәжібаевтан көп үлгі алғандығын айтады. Себебі шығармашылық жолында ең алғаш сомдаған кейіпкерлері белгілі драматургтың шығармаларынан екен. Театр ардагері сол кезде көрермендермен сыншылардың қойылымды өте жақсы қабылдағанын сағынышпен еске алады. Майра тарихи тұлғаға арналған көркем шығарма болғандықтан өз құндылығын жоймайды дейді. Ал автордың той боларда жалғыз ағаш орманы емес шығармаларына өз заманында лайықты орнын тауып үлгерген қайталанбас туындылар деп баға берді. Әбділда Тәжібаев бұл еш уақытта да ұмытылмайды. Өйткені ол кісінің тек қана поэзиясы ғана емес, ғылыми зерттеулер, әсіре драматургияны зерттеудегі орны өте ерекше. Ол кісінің драматургиялық шығармалар туралы жазылған көптеген шығармалар бүгінгі күнде өте өзекті.
20-шы ғасырдың екінші жартысында қазақ әдебиетіне өлшеусіз еңбегі сіңген Тау тұлғаның 5 томдық жыр жинақтары, ондаған пьесалары мен зерттеу жұмыстары ұрпақ еншісіне қалды. Жиын барысында онлайн-конференцияға қатысушылар ел азаматының шығармаларына жеке тоқталып, оның басты құндылықтарын атады. Әбділда Тәжібаевтың шығармаларындағы лиризмді, туған жер жайлы жазған туындыларындағы отан сүйгіштікті отырған жастарға үлгі ретінде көрсетті. Сыр елін үлкен поэзиялық образға айналдырған бір туар жанның жерлестері экранның ар жағында отырып, мол тағылымды деректермен бөлісті. Біз бүгінгі таңда өскелең ұрпақ, бұл Тәжібаевтың поэзиясын насихаттауымыз керек, оқытуымыз керек. Себебі бір ғана толағай әдеби ертегісі Тәжібаевтың бірнеше ұрпаққа патриоттық сезім сыйлай алды. Әбділда Тәжібаевтың 110 жылдығына байланысты өңірде ұйымдастырылатын шаралар мұнымен шектелмейді. Жуық арада Қарағанды мемлекеттік университеті қаламыздағы мектептерде де мәдени шаралар өткізуді жоспарлап отыр. Аягөз Тұрсынбай, Айдын Жақан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақтаған бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарымызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46-49 телефоны бойынша хабарласуға болады. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.